Маңғыстау облысының Ақшұқыр және Сайын Шапағат ауылында ауыз су бағасы бірден 200 теңгеге қымбаттады. Ал жергілікті тұрғындар жаңа тарифке келісім бермеген. Олардың айтуынша, бұл мәселе бойынша қоғамдық тыңдау өтпеген. Сапалы ауыз суға зар болып отырған жұрт бағаны қайта қарауды талап етті. Ақшұқыр және Сайын Шапағат ауылында 17 мыңға жуық халық тұрады. 418 теңге, онда 668 теңгеге көтеріп отыр қазір бағасын. Заңсыз көтеріп отыр деп есептейміз. Біріншіден қоғамдық тыңдау болған жоқ, халықтың келісімін алған жоқ. Мына мекемені батпақтан шығарып алудың арқасында осы ортадағы делдал мекемелерді комитеті үшін, ошым мына бағаны көтеріп отыр. Біз оған түбегейлі қарсымыз. Алайда тарифті бекіткен құзырлы мекеме басшысы шешімдердің заңға сай екенін алға тартты. Қоғамдық тыңдау болатыны жөнінде департаменттің сайтына және газетке хабарландыру берілгенін және енді тарифті өзгерту мүмкін емес екенін жеткізді. Тариф был утвержден 591 теңге за 1 кубический метр. Судың бір текше метрі 591 теңге болып бекітілді. Соңғы рет 383 теңге болып 2009 жылы бекітілген еді. Бұл ақылға қонымды тариф. Аталған екі ауылда Ақтауға жақын орналасқанмен суға субсидия қарастырылған. Тариф қаншаға көтерілсе де адам басына 3 текше метрге дейін текше метріне 70 теңгеден төлейді.